Армысыздар көрермен, әдетте күз айлары саяси науқан болып келетіні дәстүрге айналған. Күз айларында көбіне кадрлық ауыс түйістер жасалып жатады. Бірақ ауыс түйіске жоғары лауазым иелері ілігеді. Ал бер жақтағы ортан қол және кіші деңгейдегі басшылар аман есен орындарында қалады. Ауысып келген үлкен басшы кіші басшыларды көріп біліп зерттеп дегендей танимын дегенше кемі жыл өтеді. Ортан қол және кіші басшылардың ішінде елге жақпайтындары аз емес. Олар бір тосын жағдайға ұшырағанда ғана көзге түсіп жазаланады немесе қызметінен кетеді. Ондай басшыларды елге күлкі немесе таба болмай тұрғанда күні бұрын ауыстырудың қалыптасқан жүйесі немесе науқаны жоқ сияқты. Мұндай ой күзгі ауыс тиіс науқаны дегеннен шығады ғой. Жер-жердегі неше түрлі әкімдердің оғаш жүріс-тұрыстары мен бейпіл ауыздығын жұрт көріп келеді. Жергілікті жерлерде ішімдік ішіп, төбелесіп, көзге түскен әкімдерде болып тұрады. Аузына ақ ит кіріп, көк ит шығып жататындары да кездеседі. Әкіммін деп әкіреңдеп, қол астындағы адамдарды балағаттайтындары да аз емес. Міне осындайларды істі қожыратпай, өздері ұятқа қалмай тұрғандарында жұмыстан босатып жіберсе, елдің құлағы да тыныш болар еді. Айта берсе, мысал көп. Осыдан тура бір ай бұрын Ақмола облысындағы Шучье қаласының әкімі қатаң сөгіс деген тәртіптік жаза алды. Ол қала тұрғындарына қарата балағат сөздерді айтқан делінеді. Оның сөздері таспаға жазылып қалған екен. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Ақмола облысы бойынша департаменті мұны дөрекі сөз, мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексінің нормаларын бұзу деп таныған. Ал әдеп кодексіне сәйкес әкім азаматтармен қарым-қатынаста әдептілік танытуы, дөрекі болмауы, өзгенің қадір-қасиетін кемсітпеуі, бейәдеп мінез-құлық танытпауы, адамдардың тарапынан сынға ұшырамауы тиіс. Жуырда қатаң сөгіс Жетісу облысының Алакөл ауданындағы Үшарал ауыл округінің әкіміне де жарияланды. Әлеуметтік желіде жергілікті тұрғынмен әкім әңгімесінің бейне жазбасы пайда болған екен. Әй-шай жоқ, әкім балағат сөздерді айтып-айтып тастапты. Қарамағындағылармен елді мекен тұрғындарын балағаттап тәртіптік жауапкершілікке тартылған немесе қызметіне сәйкес болмай шыққан әкімдер баршылық. Арасында әйел әкім де кездеседі. Ақтөбе облысының Қарғалы ауданына қарасты ауылдың әйел әкімі жергілікті тұрғынмен WhatsApp желісі арқылы хат алмасу кезінде оны балағаттапты. Ал Батыс Қазақстан облысының Сырым ауданына қарасты ауыл округінің әкімі ішіп алып құрылыс басына барған ондағыларды балағаттаған екен. Онысын өзгелер бейне жазбаға түсіріп таратып жіберген. Әкім жұмысынан кетті. Жай кетпей, кінәмді мойындамаймын, мен оған ар намысын таптайтындай айтқан жоқпын. Балағаттаймын ба, балағаттамаймын ба, ауыз екі тілде бәрі айтады ондайды деп кетіп қалыпты. Сол Батыс Қазақстан облысында аудан әкімі жиналыс жасап, бір сағаттан астам уақыт бойы залдағыларды балағаттаумен болыпты. Оның бәрін залдағылардың бірі аудио жазбаға түсіріп алған екен. Жазбаның ұзақтығы 1 сағат 20 минутқа созылған. Қызметтік тексеру басталғанда демалысқа шығып кеткен бе, ауырып қалған ба, әйтеуір уақыт созыпты. Тексергендер оның әдеп кодексін бұзғанын растаған, бірақ уақыт өтіп кетуіне байланысты тәртіптік іс қысқарып кетіпті. Себебі тәртіптік жаза теріс қылық анықталғаннан бастап бір ай ішінде қолданылуы тиіс. Сол уақытты өткізіп жіберген. Әкімдердің тұрғындарға немесе қол астында қызметкерлерге дөрекілік көрсетуі мен оларды балағаттауы әр өңірде бой көрсетіп жатады. Бұрын соңды таратылған ақпараттарды ақтарып қарасаңыз, адамдарды балағаттаған, қол жұмсаған әкімдерді көресіз. Ақмола облысында ауыл әкімі жиналыста қойған сұрағын ұнамады деп бір азаматтың үйіне барып айқай шығарған. Ақмола облысында ауыл әкімі бір тұрғынды соққыға жығып қызметінен қуылған. Ақмола облысында ауыл әкімі жасөспірімді тепкінің астында алған. Талдықорғанда қала әкімінің орынбасары кабинетінде кәсіпкермен төбелескен. Түркістан облысында журналист әйел ауыл әкімінен таяқ жеген. Сол Түркістан облысында ауыл әкімі ұлы мен күйеу баласын ертіп алып ауыл тұрғынына үшеулеп жабылған. Қостанай облысында ауыл әкімі қисайған билбордты суретке түсіріп тұрған әйелді қылқындырып кеудесінен жұдырықпен ұрған, бетіне түкірген. Айта берсек, осылай кете береді. Шыны керек, әкімдердің мәдениетті болғанына не жетсін? Бәрі бірдей мәдениетсіз емес әрине, ішінде жібі түзулері де көп.
Ал әлгіндей дөреке әкімдердің қылығы адал еңбек етіп жүрген өзге әкімдердің абыройын шайып жіберетіні болмаса. Күзгі кадрлық ауыс түйіс науқаны кездерінде жоғары жақтағылар кейде ел ішінде де бір мойын бұрғаны жөн бе? Кім білсін, өйткені жоғары төмен демей әкімдердің бәріне бірдей саяси қызметкер мәртебесі берілген. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.